Басқа түскен баспақшыл төтенше жағдай сәуірдің соңына дейін ұзартылды. Аптада президент осындай шешім шығарды. Коронавирус шарықтау шегіне жеткен жоқ. Халық көшеге шыққысы келет, қалыпты тірлікке көшкісі келет, түсінемін. Бірақ басқа шара жоқ. Адам өмірі қымбат, мемлекет қауіпсіздігі маңызды, деді Тоқаев. Көппен көрген ұлытой, амандықтарыңызды тілеймін. Аптаның басты жаңалықтарымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен аңдатпа. Төтенше жағдай мерзім ұзартылды. Президент қауіпсіздік шараларын сәуірдің соңына дейін созуға шешім қабылдады. Отандарына оралды. Кеше Талдықорғанға араб әмірліктерінен 135 адам ұшып келді. Алаңдауға негіз жоқ. Анализдері тегіс, таза шықты. Сақтықта қорлық жоқ. Алматы түбінде 72 сағатта 100 орындық госпиталь жұмысы жолға қойылды. Ақпата мен ақмаскалар тігіп жатыр. Көксулық әншежелер ауыл аймаққа тегін бетперде таратып жатыр. Әскери міндеттілер арнайы жиынға шақыртылды. Мақсат – ел қиындығын еңсерісу. Әлеумет әлеуеті басты назарда. Төтенше жағдай кезінде жәрдем пұлдар төленіп, азық-түлік топтамалары беріліп жатыр. Қайырымдылық қайырлы іс, жүрегінде жылуы барлар жоқ жітіктерге көмектесіп жатыр. Заманына қарай амалы жетісулық спортшылар жаттығуларын онлайн үрдісте жалғастырып жатыр. Бірлесе білген ел бәрін жеңет. Аптада елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан халқына үндеу жариялады. Үнсіз жата алмайтын шақ, демеді, сабырға, байсалдылыққа шақырды. Тоғытері тақырыбына сай, әлем алаң күй кешіп, ұлт саулығы сынға түскен шақта туған халқын ынтымаққа үндеді. Тарихты шолды, тұжырымдады. Қазақстан бүгінде ешкімге қол жаймайтын ел болды. Ұлттық қор мен алтын валюта қорында 90 миллиард доллар бар. Үнемді пайдалансақ, тарих пен тағдыр сынынан еңсемізді тік ұстап өтеміз, деді. Әйтеке төле билерден Абайдан үзінді келтірді. Өзара береке бірлік болса, тағдыр тезі шыңдаған қазақ бұл шырғалаңнан да шығады, деп пайымдады. Қайырым мейірімге үндеді. Дәулеттілерді айналасымен бөлісуге, қарапайым халыққа қарайласуға шақырды. Құтайтып отырған осы елменен жерекендігін қаперге салды. Ұлт денсаулығы мен қауіпсіздігі егіз ұғым, деп атап өтті. Мемлекет әр азаматын қорғайды, қолдайды, деп сендірді. Біз бір тұтас ел, бірлігі берік жұртпыз. Мен әрқашан халқыммен бірге болғанмын. Бұл жолы да сіздермен біргемін. Біз біргеміз. Қиындыққа қайыспай, белімізді бекем буып, береке бірлігімізден айырылмайық. Сонда ғана біз қастерлі тәуелсіздігімізді сақтап, Қазақстанда мәңгілік ел болуға лайық дей аламыз. Нұрсұлтан Назарбаев, Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті, елбасы. Жамандық жалғыз жүрмейді. Індет әлемдік рецессияға ілік болды. Дағдарыс дендегелі саясаткерлер, экономистер көп қолданып жатқан термин. Латын сөзі «шегіну, баяулау, құлдырау» дегенді білдіреді. Қазіргі әлемдік жағдайға тән. Мұнай бағасы түсті, жұмысын тоқтатты, өндірістер күшті. Шекаралар жабылды, алыс-беріс тоқтады. Халықаралық валюта қоры 1930 жылдардан кейінгі ең ауқымды рецессия осы болады, деп болжам жасап отыр. Коронавирус озық деген Қытай экономикасында шатқаяқтатты. Соңғы 30 жылда болмаған дағдарысқа түсті. Ақш пен еуроаймақ өкілдері де оңбады. Алпауыт Ресейде 2 жылдық рецессияға түсуі мүмкін. Қысқасы, жаңа жағдайда жаңа саясат керек. Оны үндеуінде елбасы да айтты, президент те соған күш салып жатыр. Басты міндеті халқын індеттен аман алып шығу. Дәл осы мақсатта аптада төтенше жағдай мерзімін ұзарту туралы шешім қабылдады. Мәжбүрлі шешім. Коронавирус шарықтау шегіне жеткен жоқ, әлі шегінген жоқ. Шын мәнінде қазір бүкіл әлем жұртшылығы үшін сын қатерге толы уақыт. Осындай күрделі кезеңде елбасымыз арнайы мақала жариялады. Бұл халқымыздың есесін көтеретін өте мазмұнды, маңызды үндеу. Береке бірліктің арқасында Қазақстан бұл індетті артқа тастап, зор сеніммен алға басатынына айқын.
Онлайн отырыс жағдайды оңалтуды көздейді. Алдымен Ақорда қосылды. Коронавирус әлемді дағдартты тығырыққа тіреді. Дағдарысқа түсірді. Ауқымымен қаупы екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі ахуалмен тең. Сын қатерден аман шығудың тетігі тәртіпке бағыну дейді президент. Карантин мерзімін созды. Олай қылмасқа лаж жоқ. Індет 9 адамды жалмады. Жұқтырғандар саны 800-ден асты. 21 жарым мың адам изоляцияда. Жағдай ушығып тұр. 13 наурыздан бастап Қызылорда облысында ауырғандардың адамдардың саны 6-дан 100-ге дейін өсті. Түркістан облысында бірден 34 жағдайға дейін өсті. Атырау облысында 12-ден 45 науқасқа өсті. Бір қатар өңірлердегі ауыл тұрғындардың үлесі өте жоғары. Мысалы, айтып кеткен Қызылорда облысының науқастардың арасында ауыл тұрғындары 87% құрайды, ал Түркістан облысында 79% құрайды. Карантиндік шаралар көбінесе облысының деңгейде іске асырылуда және қатаң бақылануда. Әл аудандық деңгейде, мысалы, карантин сақталмайды. Базар, дүкен, банктердің жанында адамдардың жиналуы байқалады. Отбасылық шаралар жалғастыруда. Коронавирус түрткі. Үкімет Нұрсұлтан Алматы Шымкентте жұқпалы аурулар орталықтарын салдырмақ. Президент вирус жұқтырған 120 дәрігердің де халін сұрады. Медицина мамандарының қорғаныш мүмкіндіктерін арттыруды, үстемақыларын кедергісіз төлеп беруді талап етті. Енді бір елеулі есеп қаржы агенттігінің төрайымы Мәдина Әбілқасымованыкі. Президент несиелер төлемін шегеру туралы тапсырмасы орындалысына кейіс білдірді. Каспи банкті үлгетті. 745 мың жеке тұлғаның ортақ құны 11 миллиард теңгелік несиесін шегеріп үлгеріпті. Біз де тапсырмаңызды орындап жатырмыз. Бүгінге 5 миллион 300 мың тұтынушының 4-те 4 триллион, 26 мың субъектін кәсіпкердің 3-те 9 триллион теңге несиесін 90 күнге шегердік. Жұмыстар әлі жалғасады. Президент 42500 теңгенің де жайын сұрады. Сәуірдің 10-ына 1 783 000 адам өтініш беріпті. Министр 539 000 адамға 23 миллиард теңге аударылғандығын айтты. Бірақ үрдіс уақытша тоқтапты. Тексеру жүріп жатыр. Өтірік өтініш бергендер бар. Өкінішке орай, бүгін 400 000-дан астам адамның өтініштерін тоқтатуға тура келді. Себебі өтініш бергендердің ішінде жұмыс істеп тұрақты жалақы алып жүрген адамдар бар. Тіпті мемлекеттік қызметкерлер, тұрақты бюджеттен зейнетақы жәрдемақы алушылар. Өтініште басқа адамның есепшотын көрсеткендер бар. Бұл алаяқтар болуы мүмкін. Тіпті қайтыс болып кеткен адамдардың атынан немесе шетелге көшіп кеткен адамдардың атынан берген өтініштер де кездесті. Келесі талқы жұмыспен қамтудың жол картасы. Президент тиімді орындалсын талап етті. Ұқсас бағдарламалар көптігін сынады. Үкіметке шұғыл әмбебап бір ғана бағдарлама құруға тапсырма берді. Менің үкіметке тапсырмағым осы қайтадан қарасып керек. Бір жаппай әмбебап бағдарлама керек. Мемлекет басшысы бірнеше әкімді де тыңдады. Экономика, азық-түлік қауіпсіздігі, көктемгі егіс, су тасқынының алдын алу, білім, IT салаларын талқылады. Індет кемшіліктерді жалаңаштап бергендігін айтты. Енді үкімет білім, денсаулық, ғылым салаларын реформалауы тиіс. Ең бастысы, 2021 Қазақстанда тиімді цифрландыру жылы болады деп түйді. Тіпті ең дамыған елдерде өздерінің олқы тұстары мен кемшіліктерін көріп, қорытынды жасап жатыр десем артық емес. Өйткені пандемияға ешкім де дайын болған жоқ. Бұрын соңды болмаған ауыр дағдарыстан біздің халқымыз ширап, жаңа кезеңге бейімделіп шығатынына сенімдімін. Қазақстан міндетті түрде осы қиындықты еңсеріп, тұрақты және сапалы өркендеу жолына түседі. Жалпы дағдарыс бұл еліміздің келешегі мен оның алдағы дамуы туралы терең ойлануға мүмкіндік береді. Сондықтан бәріміз бір ел болып белсенді жұмыс жүргізуіміз керек. Баршаңызға табыс. Онлайн жиын аяқталысымен Амандық Баталов жауапты тұлғалармен президент тапсырмаларын пысықтады. Нақты нұсқаулар берді. Құдайға шүкір, вот из-за этого то, что мы своевременно, жестко, ештеңе қарамай, параллельно с городом изеп сидели, на их вот это 27 постов, ауыздарымызды ашып, народ гулял, у нас хуже других областей было. Сейчас бегали, слушай, носились бы. Поэтому вот эти вот оперативные мероприятия,
Все надо контролировать. Еңбегіне қарай өнбегі жиын соңында амандық баталып, ләзәт тұрлашыпты ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың атынан мерейлі 60 жасымен құтықтады. Арнайы құтықтау хатын жеткізді. Мемлекет басшысы Ләзәт Махатұлының кезеңінде Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаты ретінде бүгінде республикадағы ең ірі аймақ әкімінің бірінші орынбасары лауазымында ел мен жер дамуына қосқан үлесі үшін алғысын айтыпты. Деніне саулық, еңбегіне табыс тілепті. Бұған қоса атқал азамат облысының құрметті азаматы атағымен марапатталды. Амандық Ғабасұлы мерейтой иесін жетісулық тарапынан құттықтап, қашанда абыройлы ақ жүзді болуын тіледі. Алматы облысындағы бас қасыңызда жүрген азаматтар сіздің қатаң талабыңызды білет, соның арқасында шығар, біздің Алматы облысы қай сала болсын, әрқашанда алдыңғы шепте жүреміз. Біз республикада әрқашанда үлгі болуға тырысамыз. Біздің мақсатымыз сіз біздің алдымызға қоятын өте жоғары. Сондықтан осының бәрі сіздің басшылығыңыздың арқасында жетістікке жетіп отырмыз. Құдай тек амандық, жақсылықта кездесуге. Гүлжанат Мақұлжанова, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Президент пәрмені жеті күн ішінде елде жеті түрлі шара қабылданды. Біріншісі, медицина мамандарына айына 850 мың теңгеге дейін үстемпұл бекітілді. Екінші, медицина қызметкерлерінің денсаулығы мен өмірі сақтандырылды. Ауыра қалса 2 миллион, көз жұмған жағдайда 10 миллион теңге. Әлеуметтік азық-түлік пен кейбір тұтыну тауарларына шектеулі баға енгізілді. Төртінші, аймақтарда тұрақтандыру қорлары жұмыс жасап жатыр. Бесінші, қарулы күштер қоғамдық қауіпсіздік сақтау мен зарарсыздандыруды қамтамасыз етуде. Алтыншысы, мемлекеттік қызметтің 80% онлайн үрдіске көшті. Жетіншісі, халық үшін күнделікті брифинг ұйымдастырылып, шынайы ақпарат берілуде. Бұған салықтығын таландыру мен жеңілдіктерді әлеумет әлеуетін қолдауға бағытталған жұмыстарды қосыңыз. Ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың ұтымды бір бастамасы сөз жоқ жұмыспен қамтудың жол картасы. 1 триллион теңге бөлді, мақсат бір оқпен екі қоян алу. Ел ішінде маңызды 7171 жобаны жүзеге асыру, оның ішінде 600 жаңа нысан салу. Ең бастысы осы жұмыстар негізінде 250 мың адамға жұмыс беру. Алматы облысына бұл қаражаттан 109,12 миллиард теңге тиесілі. Тиімді жаратсақ, талай проблеманы бірақ шешіп аламыз, дейді Амандық Баталып. Астанамен байланыстан соң өзі де жиын өткізді. Президент тапсырмаларын орындатуға кірісті. Қауіптің алдын алған Абзал, осылай деген облыс әкімінің бірінші орынбасары көктемгі су тасқынының алдын алу жұмыстарын пысықтауды тапсырды. Төтенше жағдай тұсында қай салада да ерекше бақылауда. Әсіресе ел қазынасынан қомақты қаржы аударылған құрылыс жұмыстарын екі шоқып бір қарап отыруды талап етті. 109 миллиард, 64 миллиард құрылыстың өзінде бар планы, еще жаңағы дорожниктердің тағы 46 миллиарды бар. Ошым үлкен жұмыстар бар. Поэтому еще раз жіберген таблицаларды мұқият қарап, управленияларыңызға тағы да тапсырма беріп, уже госзақыпқа дайындайла беріңіздер. Жұмыс істемесек, біз мына освоенияны қателеспеуіміз керек. Бәрібір төбе суралады. Алматы облысы қант қызылшасын өсіруде республикада алдыңғы орында. Биылда тәтті түбір алқабын 16 мың гектарға жеткізу алға қойылған. Әткенмен ауа райының жаңбырлы болуы істі тежеді. Салдарынан әзірге тек 200 гектар жерге ғана тұқым себіліпті. Жұмысы кідірген аудандар жердегісе қимылды үдетеміз деп отыр. Ақсу ауданы бойынша 400 гектар, Сарқан ауданы бойынша 1000 гектар, Ескелді 800 гектар, Қаратал 500 гектарға тұқым таңдалып алынған жоқ. Яғни бұл тұқымдарды әлі алмасаңыздар, Амандық Ғабасұлы тапсырған 16 мың гектарды қалай орындаймыз. Яғни бізде әлі 3000 гектар жерге тұқым алынған жоқ. Дегенмен тұқым бар, қоймалар мен әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясында да жеткілікті. Көктемгі дала жұмыстары әдетте мамырдың 10-ына дейін жүреді. Дегенмен арқаны кеңге салуға болмайды. Шаруалар үшін бар жағдай қарастырылған. Ауыл шаруашылық техникалары үлестірілді. Дизель отыны 6 жанар жағармай базасында литрі 165 теңгеден беріліп жатыр. Тек жұмыс деп межелі міндет орындалуы керек, деді өңір басшысы. 16 гектар. Вот, ни на один, гектар меньше не должно быть.
Жиын барысында жұмыспен қамтудың жол картасы аясында және азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етудегі атқарылып жатқан жұмыстар баяндалды. Жалпы облыста баға тұрақтылығын сақтау үшін тұрақтандыру қорынан 2 миллиард теңге аударылған. Қазірдің өзінде Магнумға 300 миллион, Сабыржанға 500 миллион, басқа да ірі сауда нысандарына 200 миллион теңге бөлінді. Тағы әлеуеті тұрақты 29 сауда нүктесі таңдалып алынған. Алда олармен де келісім шарт жасалмақ. Ендігі міндет. Каждый аким на этой неделе лично пойдет. Баға бойынша алдағы аптада әр әкім осы келісім жасалып, қаржы аударылған дүкендерге Нұр Отан партиясы өкілі, мәслихат депутаты, қоғам белсенділерімен бірге барып көріңдер. 9 азық-түлік түрі бойынша тауарлар көрсетілген бағамен дүкен сөрелерінде тұруы тиіс. Соны халыққа жеткізіңдер. Өңір экономикасын ілгерілетуші шағын және орта кәсіпкерлік нысандары да әкім назарынан тыс қалмады. Амандық Ғабасұлы 127 мың субъектінің төтенше жағдайдағы жұмыссыз қалғандарын жұмыспен қамтуды тапсырды. Жеке кәсібиелерін салықтық несиелік төлемдерден босатып, барынша жеңілдік жасау керектігін қадап айтты. Селекторлық отырыста сондай-ақ облыстағы эпидемиологиялық ахуал мен президент тапсырмасы бойынша дәрігерлерді қолдау шаралары айтылды. 35 медработников получают надбавки. 1335 медицина жұмыскері жәрдемақы алады. 1023 адам сіз бөлген 137 миллион теңге сыйақы алады. Төлемдер жасалып жатыр. Жергілікті бюджеттен бөлінген 137 миллион теңгенің 50% медицина қызметкерлеріне берілді. Республикалық бюджеттен бөлінген 106 миллион 796 мың теңге медициналық ұйымдарға бөлініп жатыр. Все медицинские работники, вот всем необходимым, вот маски, вот это как он называется, антибактериальные средства, костюмы, проживание, вот в гостиницах или где, нормальные условия, все обеспечить. Жиын соңында облыс әкімі басқарма басшылары мен аудан қала әкімдеріне сала-сала бойынша нақты міндеттер жүктеді. Кешегі президент тапсырмаларына басымдық берді. Қай салада да төтенше жағдайды сылтауратып, сылбырлыққа жол бермеуге шақырды. Жазира Исаева, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Жағымды жаңалық, кеше араб әмірліктерінен оралған 135 отандасымыз індеттен тегіс аман болып шықты. Оны медициналық талдама айғақтады. Енді олар тұрғылықты мекен жайлары бойынша үйді-үйіне жөнелтіледі. Естеріңізге сала кетелік, кеше кешкілік Чарджа қаласынан арнайы рейспен шетелде жүрген Қазақстан азаматтары елге қайтарылған еді. 90-ы текелі, 45-і Талдықорған қаласына орналастырылды. Жолаушыларды қабылдау кезінде сақтық шаралары мейлінше күшейтіліп, жергілікті тұрғындар қауіпсіздігі басты назарда болды. Атап өтерлігі, олар елге оралғанға дейін шетелде 2 апталық карантинде болған еді. Туған елдеріне келген соң тағы бір мәрте тексерілді. Нәтижесі оң, бәрі вирустан таза. Бұл мәселе облыс әкімінің тікелей назарында, сондықтан тұрғындарды алаңдамауға шақырам. Өйткені олар бақылауда, ешкім ешқайда шықпайды. Бұл тәртіп сақшыларының тікелей назарына алынған, сондықтан алаңдауға еш негіз жоқ. Біріншіден, бұл біздің азаматтарымыз, біздің отандастарымыз, қазақстандықтар. Сондықтан олардың амандығын қамтамасыз етіп, Қазақстан Республикасының паспортында не делінген? Осы паспорттың иесі Қазақстан Республикасының қорғауында деп аталған. Сондықтан біз олардың конституциялық құқықтарын қамтамасыз еттік. Анализ алдық. Бүгін анализдері дайын. Бәрінден таза болып шықты. Ешқандай ауру сырқау болмады. Ол адамдар бұрын сол жерде медициналық бақылауда болған. Біз сол бортпен хабарласып отырдық. Отырғанға дейін, және список жиналғанға дейін, біресе 148, біресе 128, ақырында 135 келді. Бәрлерінің жағдайлары жақсы. Міне 31-ші қаулы бойынша мемлекеттік, республиканың мемлекет бас санитарлық дәрігерінің 2 күннен кейін ол кісілерді үйлеріне қайтарамыз. Өкінішке қарай кешелі бері Алматы облысының тағы 2 тұрғынынан вирус инфекциясы табылды. Бүгінгі аймақ бойынша коронавирус жұқтырғандар саны 12-ге жетті. Қуантарлығы, індеттен емделіп жатқан бір жетісулық жазылып шықты. Ол 1985 жылғы Қарасай ауданы Қырғауылды ауылының тұрғыны. 17 наурызда Меккеден оралған, 20 наурыз күні ауруханаға жатып 20 күн емделді. 8 сәуірде жасалған соңғы талдама теріс нәтиже берді. Құлантаза айыққан азамат үйіне оралды. Бүгінгі күнде қалған адамдарымыз емдерін ары қарай жалғастырып алып жатыр. Емдерін алушы арасында оларды шағымдар жоқ, дене қызулары байқалмайды. Ары қарай емін жалғастырып, жақын арада тағы да жазылғандарын күтеміз.
қадырын білелік. Қазақстан індетпен күреске барын салып жатыр. Салыстырмалы түрде. Мәселен, АқШ әлемді ашса алақанында жұмса жұдырғында ұстайтындай елес қалыптастырған. Індет жайлап еді, жағдайы белгілі болып қалды. Қытайға жетіп жығылды. Экранға назар аударалық. Так у многих людей не складывается, как это США, да, и вот такие палатки. Мы видим кадры Алматы, да, которые выстроили. Посмотрите, вот это Алматы, как все четко, там внутри просто красота невероятная, да, собрали за 5 дней. А в Америке, где у всех мифы, да, что все прекрасно, медицина, дантисты, это, пластические хирурги, вот такой ужас. Ресейлік әріптесім Андрей Малаховтың бұл таңданысы орынды. Қазақстан кешенде іс-шаралар қабылдап жатыр. Нәтижесінде вирус таралуы өзгелермен салыстырмалы түрде бәсең. Халқының саны бізбен шамалас елдерде ахуал мәз емес. Ал жаңағы әскери госпиталь Іле ауданында. Небәрі 72 сағат ішінде бой көтерді. 100 орындық. Адам өміріне ара түсуге қажеттің бәрі бар. 14 шатырлық госпиталь ен далада болғанмен барлық талаптарға сай жасақталған. Мұнда қабылдау бөлімі, операциялық блок, жан сақтау бөлімі, зертхана мен дәріхана бар. 100 орындық госпиталь науқастарға алғашқы және мамандандырылған көмек көрсете алады. 11-дей өкпені желдету құрылғысы орналасқан. Зертханада сараптаманың барлық түрі жасалады, дәрі-дәрмек қоры да жеткілікті дейді мамандар. Бұл жерде 5 дәрігер, 14 кіші медицина қызметкерлері келген. Егер науқастар саны көбейтіп, науқастарымыз жұмыс істей бастасақ, басқа әскери госпитальдардан мамандар келу қарастырылған. Госпитальдің жанында 500 орындық оқшаулау бөлімі орналасқан. Сонымен қатар казармалық 300 орынға өзге науқастарды жайғастыруға болады. Жылжымалы далалық әскери госпиталь десанттық шабуылдаушы әскерлердің көмегімен Тараз өңірінен жеткізілді. Бас-аяғы 3 күнде дайын болды. Қысқа мерзім ішінде 120 бітімгерлер лагерді көтеріп, шатырлардың бәрін дайындап, көмектесуді қол ұшын бердік. Ортақ жұмысымыз үйткені әскер және халық бәрі бір боп табылады. Біз халықпен біргеміз. Жылжымалы әскери госпиталь сақтық мақсатында жасақталды. Қажет болған жағдайда науқастарды қабылдауға дайын. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Арнайы жиынды жаппай жұмылдырумен шатастырмалық. Президенттің әскери міндеттілерді арнаулы жиынға шақыру туралы жарлығына қатысты айтам. Жұмылдыру мемлекеттің бар саласын әскери уақыт режиміне көшіру дегенді білдіреді. Ал арнаулы жиын түрлі жағдайларға қарай жылына бірнеше мәрте өткізілуі мүмкін. Бұл жолы шақыртылғандар шектеулі. Басты мақсаттары елдегі қиындықты еңсерісу. Атап өтерлігі арнаулы жиын 10 күннен 3 айға дейін созылуы мүмкін. Оны жағдай көрсетеді. Алматы облысынан кешенді шараларға 78 әскери міндетті тартылды. 5-еуі офицер, 15-і сержант, 58-і қатардағы жауынгер. Шақыру қолдарына тие сала ел игілігі үшін еңбектенуге ниеттенген 22 мен 40 жас аралығындағы 78 сержант міне сапқа тұрды. Қарасай аудандық қорғаныс істер жөніндегі бөлімшесіне жиналған азаматтар қандай қиын міндет болса да қасқақпай атқаруға сақадай сай. Солардың бірі Ербол Азаматов, Құмаралы ауылының тұрғыны. 2016 жылы шығыстағы шегара шебінде әскери борышын өтеп қайтқан. Елдегі төтенше жағдайға байланысты жеке кәсібі уақытша тоқтап, үйде бос отырған өрмінезді азамат еліне пайда тигізер мұндай тамаша мүмкіндікті қалт жібергісі келмеген. Маханшыда 2086 әскери бөлімде 2016 жылы әскери жұмысты атқарып болдым. Қазір таңда Құмаралы ауылында тұрам. Осында індеттер ашқан кезде халыққа көмек көрсету үшін, халықтың тәртібін сақтау үшін өз еркіме келіп отырмын осында. Ауданның әр өңірінен жиналған сарбаздар қаскелеңдегі дене шынықтыру және сауықтыру кешеніне оқшау орналасты. Ішкі істер бөлімі мамандарына тізімге алынып, қызметтік киімдерін киді. Енді аудандағы тәртіп сақшыларымен бірлік біріктіріп, асыл арман ықшам ауданындағы шектеу бекеттерінің жұмыстарына атсалысады. Ай бойы үйлеріне қайтпайды. Карантин жарияланған аймақта блокпостарды қою және оқшауландыру міндеттері. Осы жергілікті полиция қызметкерімен бірге сол карантинный аймақты
оқшыландыру және блокпостарды қою міндеттіге кіреді. Әскери міндеттілер 30 күнге 6 сәуірден 6 майға шейін шақырылып отыр. Әскери міндетін өтеушілерге бұрынғы айлық табысы қандай мөлшерде болса, сол көлемде жалақы төленбек. Егер жұмыссыз болса, ең төменгі айлық табысы, яғни 42 500 теңге беріледі. Мұнда олар үшін жатын орын мен ішерас, сондай-ақ медициналық дезинфекция шаралары жан-жақты қарастырылған. Елбасына қиын күн туғанда атқа қонатын азаматтардың аз емес екеніне бүгін тағы бір мәрте көзіміз жетті. Қарасай ауданынан әскери міндетін қайта өтеуге үміткер болып келген сарбаздардың саны бүгін 200-ден асқан. Арнайы комиссияның тексеруімен олардың 78-і міне бүгін сапқа тұрды. Енді олар өз міндеттерін, яғни блокпостарда өздеріне бөлінген жұмыстарын адал атқармақ. Естеріңізде болса, 22 мыңға жуық тұрғыны бар Шамауданнан аты жаман инфекциямен жұғымданған екі адам тіркелген еді. Бүгінде мұндағы 6 және 12 көпқабатты тұрғын үйдегі карантин барынша күшейтілген. Ешкім кіріп шықпайды, қажетті заттарын тәртіп сақшылары залалсыздандырып жеткізіп береді. Ал аса қажетті қызмет түрлері, яғни медициналық жәрдем мен азық-түлік тасымалдайтындар ғана екі бірдей шектеу бекетіндегі қатаң тексеруден өтуге мәжбүр. Мұнда ешкімді көзден таса қылмау үшін жаңа келген сарбаздар барынша қырағылықпен жұмыстарын істеп жатыр. Осында өз еркімізбен халқымызға көмектесу үшін келіп отырмыз. Біз де сол сәтесін халықтан көмек сұраймыз. Сендер де үйде отырып бізге көмектесулерін сұраймыз. Бүгінде асыл-армандағы тұрғындардың бейберекет жүріс-тұрысы тыйылған. Аулалар да, балалар ойнайтын алаңқайлар да тым-тырыс. Сақтансаң сақтайды демей ме? Десе де пенде жүрген жерде аздап тәртіп бұзушылық болмай тұрсын ба? Самсаған камераларға қарамастан биік қорғаннан асып, шектелген аумақтан шыққысы келетіндер де болыпты. Каждый раз камераға түсіп, бізді каждый раз мазалап жатады. Ана жерде балалар ойнатып жүр, ана жерде тесіп қашып жатыр, ыршып жатыр деген сондай мәселелер. Осылайша аурудың әлегімен алпарысқан тәртіп сақшыларына қосымша күш, яғни 35 сарбаз тыңнан қосылып, көптің қауіпсіздігін көздің қарашығындай қорғағанына тұрғындар жағы дән риза. Большую благодарность аппарату Алматинской области. Азық-түлікке келсек, жанымызда Сабыржан дүкені бар. Онда да барлық қауіпсіздік шаралары қарастырылған. Біз сол жерден қажетті затымызды арзан бағада аламыз. Ешқандай тапшылық жоқ. Бастысы осы жаман аурудан аман болсақ екен. Асыл-армандағы екі блокпост пен көше маңында. Жалпы жаңа келгендерді қосқанда 78 ішкі істер қызметкері кірпік қақпай сақтық шараларын бақылауда ұстап тұр. Олар тәж-тажалдан құтылып, қиындық сынақты тез еңсеру үшін тұрғындар бізге сәйкесіп, үйден шықпаса деген жалғыз тілектерін айтады. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Коронавирус тажал, дендесе деміктірет, дес бермей кетсе түбі ажал. Қытайдан басталды, әлемге тарады, бой бермей барады. Ошағы Қытай зардабы бойынша 6 орынға түсті. Алғашқы үштікте АқШ, Испания, Италия, басаяғы 208 мемлекет. 1 миллион 800 мың адам жұқтырды, 105 мыңдай адам өлді. Қазақстанды да қамықтырып тұр, жұқтырғандар 900-ге таяды. Адам шығыны бар. Аптада арпалысып жатқан дәрігерлерге Қытайдан көмек келді. Тәжірибелі 10 дәрігер екі апта білім білігімен бөліседі. Нұрсұлтан, Алматы, Қарағанды қалаларын қамтымақ. Өз дәрігерлеріміз қайда дерсіздер? Бізде кадр тапшылығы зор. Жоғарыда президентпен өткен жиында да айтылды. Бір Астанада медицина мамандарына тапшылық 300 орын. Былтыр 500 болыпты. Сондықтан Қасым Жомарт Тоқаев сала министріне әр маманын жалғызындай көруге, сақтауға кеңес берді. Вируспен соғыста басты жауынгерлер солар. Эпидемия мен пандемияның айырмасы неде? Екеуінің де түбірі грек тілінен. Эпидемия ел ортасындағы дерт дегенді білдіреді. Бір аумақтың 5% дертке шалдықса эпидемия, ал пандемия пандемос деген сөзден шыққан. Қазақшасы адамзат баласына ортақ. We'll be right back.
Коронавирустың табиғатта бары 1965 жылы белгілі болды. Содан кейін ғалымдар бұл індеттің осыдан 10 мыңдаған жылдар бұрын қырылған жануарлардың дағзасында болғанын анықтады. Вирусология дамығалы бұл жұқпаның жануарлар арасында құстарда да жиі кездесетіні, адамда да болатыны дәлелденді. Вирус ауруларының бәрі ауа тамшысы арқылы жұғады адамға, одан кейін тікелей қарым-қатынаста болған уақытта жұғады. Вирустың неше түрлі штаммы бар. Бүгінгі күні біз айтамыз 40 түрлі штамм бар. Вообще вирустарын, коронавирустың. Бүгінгі біздің вирусымыз міне COVID-19 вирус, мутация өте тез жүргендіктен бүгінгі күні біз бұл вирус осы коронавирусқа қарсы бір нақты дәріні, дәрмекті нақты емді айта алмай отырмыз. Коронавирус дегеннің тәжге ұқсайтынын қазір күллі әлем білді. Оның сыртындағы тырбиған аяқтары белок. Сабын сол белокты май еріткенде ерітіп, вирусты жабысқақ жұқпалы құдіретінен айырады. Дер кезінде жоймаса, COVID-19 несімен қауіпті? Ағзаға қалай шабуылдайды? Бұл вирус біздің ағзамызға жат. Бұрын мұндай жаумен соғысып көрмеген организм өкпеге түскен жат элементпен соғысу үшін қорғаушы бактерия деген сарбаздарын миллиондап төгеді. Беймәлім вирусты қалай жеңерін түсінбеген бактериялар қырыла береді. Сөйтіп өкпеде ірің пайда болады, тез арада су толып адам тұншығады. Адам болғаннан бері өмір бойы микробтармен күресіп келе жатыр. Өзіңіз білесіз, оба болды бір кездерде, сүзек болды, адамдарды қырып жіберді. О кездерде де өте адамдар қиналды, бірақ оның жолын тапты. Вакцинаны ойлап табу арқылы қазір оба да жоқ, өзіңіз білесіз, сүзек те жоқ, оны жеңіп шықты. Кездейсоқ кездескен, өзіңіз білесіз, COVID-19 деген әлем ғалымдарын, әлем дәрігерлерін біраз абыржытып тастады. Бажайлап қараса, қасырына бір мәрте адам баласы осындай қыспаққа тап болады екен. Мұны кездейсоқтық дей салуға болар еді, тек хронологиялық дәлдік алаңдатады. 1720 жылы Еуропаға Марсель обасы деп аталатын тубонды індет жетті. Бұл дерттен 100 мың адамның өмірі қиылды. 1820 жылы алғашқы тырысқақ эпидемиясы басталды. Ең алғаш Азия елдеріне әсер етті. Мәселен, Филиппин, Индонезия және Таиланд сынды елдер. Дәл осы тырысқақтан шамамен 100 мың адам қайтыс болды. 1920 жыл испан пандемиясы. Бұл тұмауды жұқтыру көрсеткіші рекордтық деңгейге жетті. 500 миллион адам жұқтырды, 100 миллионы өлді. Бұл адамзат тарихындағы ең жойқын індет тараған кезең болып саналды. 2020 жыл коронавирус. Ғалымдар тұспалынша тез арада емі табылмаса жаһанның 2,5 миллион адамын осы індет жалмауы мүмкін дейді. Италия, Испания сияқты елдерде күніне 1000-ға жуық адам көз жұмады. Марқұмдарды аулақ жерге көміп, крематорийге өртеп жатыр. Близких родственников и одного священнослужителя. Қазақстанда коронавирустан қайтыс болғандардың мәйіті туысқандарына берілмейді. Жерлеу рәсімін бір ғана діни қызметкер өткізеді. Олардың сүйектері арнайы полигонға көміледі. Дерттен көз жұмған адамды неге бөлек жерлейді? Ағзадан тыс өмір сүре алмайтын вирус науқас көз жұмған соң құрып кетпей ме деген сұрақтардың да жауабы жоқ. Кең даламызда жалаңдап жүрген жалмауызды жеңетін жалғыз жол көзіне түспей үйде отыру екен. Ал алда жалда жолыға қалсаң, бетпердеден қалқаның, көзілдірік қолғаптан сауытың болсын дейді мамандар. Бұлардың да сақтап қалуы күмәнді. Себебі вирустың түрлі тосқауылды мір оғындай бұзып өтер қасиеті бар. Ал антисептик вирус микроб дегеннің ата жауы. Оның құрамында сутегі тотығы, глицин 60% спирт бар. Елді ереңдеткен пандемияның емін дәрігерлер әлі тапқан жоқ. Жалпы дәрісі түгілі бұл дерттің өзі құпиясын толық ашқан жоқ. Ашатынына шүбә жоқ. Обамен тырысқақты жеңген адам баласы бұл індеттің де емін табады. Тек аздаған уақыт пен шыдам керек. Меруерт Қыдырбайқызы, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы. Іздегенге сұраған көксулық әжелер ауылдастарына маска тіге бастады. Ақ тілегіміз, ақ бетпердеміз қауіптен қорған болсын дейді. Игі идея Мұсабек Батыр ауылының әнші әжелеріне келіпті. Ой,
Қалай амансыңдар, әжелер? Орта болсын біздер. Қалдары жақсы ма? Аллаға шүкір жақсы. Иә, жақсы. Иә, отыра алай. Ал. Ақ кимешекті әжелер, ақ бата мен ақ маскалар тігіп жатыр. Ақ бәтестен, ақ жіппен ырымдап, ешкім нұсқау бермепті, демеуші де демепті. Сандықтарындағысын шығарған, сабақты ине сәтімен әрбірінде тігін машинесі бар. Ең ескісіне 74 жыл болыпты. Сартылдап жүріп тұр. Бірі пішеді, үшеуі тігеді, бесіншісі дайын масканы үтіктейді. Елімізге азда болса пайдамыз тисін деп, сімілді деп, міне жұмысымызды бастап кеттік. Ауылымызда әлжуаз отбасылары бар. Инвалид балалары бар, отбасылары бар, көп балалы аналар бар. Соларға біз кешегі күні 50 масканы бетперден тараттық. Енді бүгін 100 бетперден таратсақ деген ойымыз бар. Көппен көрген ұлы той дейді ғой халқымыз. Бұл да өтер кетер. Ел жұртымыз аман болсын, ел бастаған тұлғаларымыз аман болсын. Райхан Әжіғұлова, Күлмән Болтаева, Жолдыбала Жұматаева, Раушан Келменбетова, Нұржан Сембаева, ауыл аймаққа беделді бес әже, Көксу аудандық ақ кимешек әжелер ансамблінің мүшелері, көпшілік мерекелердің көркі, төрін құтайтып жүргендер. Төтенше жағдайда қол қусырып қарап отыра алмапты, үш күнде 150 маска тікті. Әрі репертуарларында жаңғыртып жаңартып жатыр, өздеріне де рухани күш, бірнеше жаңа ән жаттады, бірі қазақ елі әні. Бұйыртса күзде Орақты батырдың 600 жылдығында шырқамақшы. Ниетіміз бенен осы ақ бетперделерді тігіп жатырмыз. Осы нәубет тезірі аяқталса екен, аналық тілекпен тілейміз соны үйде отырып. Президент Тоқаев айтты ғой, жақсылықтың бәрі қуаныштың бір алда деп. Иншалла айтқаны келсін, сол тойға мінесен бәріміз жетейік. Осы басқосуларымызды тиімді пайдаланып, өзіміздің мына өлеңдерімізді, әндерімізді үйреніп жатырмыз. 2-3 әнді үйреніп қалдық. Келешекте халыққа айтуға, тойда айтуға дайынбыз. Мұсабек ауылдық округінде 1077 адам тұрады. Ақ кимешекті әжелер бәрін қамтығысы бар. Бұл жолы тіккендерін алдымен көп балалы отбастарына берді. Бірі Жұмакүл Мұхамеджан қызы. 5 баласы бар жалғыз басты ана. Таяуда ғана бақытты отбасы бағдарламасы аясында үй берілген тін. Ауыл аймақ болып жағдайына қарасып тұрады. Жұмакүл, қалдарың қалай, жақсы ма? Енді балаларды мына далаға шығармай осы маска. Сендерде дендерің сау, аман есен болыңдар енді. Мына далаға шыққанда, магазинге барғанда да маскаңды киіп шығыңдар. Дүкенге барғанда. Округте 5 ауыл бар. Мұсабек, Мәулімбай, Бұжы, Бақша, Мойынқұм. Төтенше жағдайда бұйығы тірлік кешіп жатыр. Бейсауат жүргендер жоқ. Үлкен қауіп төнгелі, үлкен қалалардан 100-ге жуық адам оралыпты. 50% студенттер тегіс бақылауда. Олардың бәрі кәдімгі қадағалауға алынды бәрі. Күнделікті дәрігерлермен қадағаланып, жаднамалар таратылып, 14 күн жандай карантинде отырды бәрі, қазір ауылда бәрі. Осы жақын арада осы келген 2 күн болды, Тараз қаласынан келді. Онда контрольға алдық бәрін, ескертулерін тараттық, қолхатын жазып алдық. Үйлерінде әкешесімен бәрі 14 күн шықпайды, шықайды, үйлерінде болады. Айтпақшы, Мұсабекте жақсы жаңалық көп. Интернет желісі тартылып жатыр. Абайдың 175 жылдығы аясында Абай көшесі де асфальтталмақ. Әжелердің әнін тыңдар күн алыс емес дейді әкім. Қауіп сейілсе болғаны. Гүлжанат Мақұлжанова, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы. Өкімет өлтірмейді. Ауылда көпті көргендер небір қиын қыстау жағдайларда осылай деп отыратын. Расы солай, елінде бардың ерніне тиеді. Төтенше жағдайға байланысты елімізде түрлі санаттағы 1,5 миллион адамға азық түлік топтамасы беріліп жатыр. Әлжуаз әлеуметке аз да болса тірек. Алматы облысы бойынша мұндай көмек 94 мың адамға тиесілі. Жанар Айтбекова көп балалы ананың бірі, 7 баласы бар. Елдегі жағдайға олар далаңдаулы. Бүлдіршіндерін үйден шығармай, төтенше жағдай талаптарын қатаң сақтап отыр. Осындай қысыл таян кезеңде мемлекет тарапынан әлеуметтік көмекті үзбей алып отырғанына риза. Тіпті қосымша азық-түлік топтамасында алдық дейді. Жетеудің үшеуіне 2 айлық есептік көрсеткіш көлемінде қаржы берілген.
Мемлекет бөліп жатыр, оған да рахмет. Сол бөлінген қаражатқа тамаға салып, балдарды үйде ұстауға тура келіп жатыр қазір төтенше жағдайға байланысты. Жаңағы социальный пакеттерді алып жатырмыз. Енді біз көп балалы ана деп неғылады, көп көмек көрсетіп жатыр енді қазір бізге. Алматы облысы бойынша бүгінге дейін 22 мыңнан аса адам дәл осындай азық-түлік топтамасын алып үлгерген. Қалған 72 мың азаматқа сәуірдің 15-ине дейін есепшоттарына аударылады, дейді мамандар. Халықты әлеуметтік қорғау министрімен бекітілген бұйрығына сәйкес 6 жастан 18 жасқа дейінгі аралықтағы балаларға, яғни атаулы әлеуметтік көмек алушылар қатарынан 22521 балаға жаңағы 2 айлық есептік көрсеткіш көлемінде төленді. Шығарылған бұйрыққа өзгеріс енгізіліп, ол қатарларына бірінші және 2-3 топтағы мүгедектер азаматтар кіретін болды, және 16 жасқа дейінгі мүгедек балалар, және мүгедек балаларды тәрбиелеп отырған азаматтарды қосты. Мұндай азық-түлік топтамасын алу үшін ешқайда барудың қажеті жоқ. Тіпті Егов, Телеграм бот сынды қосымшаларды да қолданбайсыз. Бар болғаны жоғарыда аталған санаттар бойынша тізімде болсаңыз болғаны. Меруерт Қыдырбайқызы, Бекзат Қажымұханов, Жетісу телеарнасы. Өкіметтің және бір көмегі. Аптада талдықорғандық көпбалалы аналарға жол жүру билеті тегін таратылды. Амандық Баталов бірнеше жылдан бері енгіздірткен жеңілдіктің бірі. Талдықорғанда мектеп оқушылары мен студенттер де тегін жүретін. Төтенше жағдайға байланысты соңғысы уақытша тоқтатылды. Әсел Сатаева 5 баланың анасы. Қызылтас саяжайында тұрады. Қазір төтенше жағдайға байланысты қалаға келуі сиреген. Облыс орталығына тек азық-түлік алу үшін ғана шығады. Жол жүру билетін тегін қылған үкіметке айтар алғысы да ерек. Прайзно беретін әкімшіліктерге бәріне рахмет айтамыз. Үш прайзноды үш айда бір рет аламыз. Соның өзі бізге кәдімгідей көмек. Гүлсім Жомартқызы да көп балалана. Қалаға батыс тұрғын ауданынан жол жүру билетін алу үшін келіпті. Жол жүру ақысы өте қымбат. Қалтаға айтарлықтай ауырлық түсіреді, дейді. Мемлекет тарапынан берілетін бұл көмек ақшаны өмдеуге сеп болғанын айтады. Жол жүру билеті біз сияқты көп балалы аналарға өте қажет. Өйткені біз айына 5-6 мың теңгедей үнемдейміз. Себебі жоқ дегенде күніне бір рет біз қалаға шығамыз. Магазинға, дәрханаға, больницаға, сондықтан да бұл көп балалы аналарға беріп жатқан көмек мен ойымша өте пайдалы деп ойлаймын. Қала бойынша көп балалы аналар саны 4225, алдыңғы 90 бойынша 2000 жанға тегін жол жүру билеті беріліпті. Жалпы тегін жол жүру билеті алтын алқа, күміс алқа, батыр ана, сондай ақ бірінші және екінші деңгейлі ана даңқы орденімен марапатталған көп балалы аналарға беріледі. Біз қала бойынша 7 бізде мердігер ұйым осы жолаушы тасумен айналысады. Қалада 26 бағытта. Қазіргі таңда осы коронавирус індетіне байланысты 50%-ға дейін қысқартылып отыр. Және айта кететін мәселе, қазіргі таңда бізде жол жүру бойынша көп балаларға тегін жүру мәселесі былтырғы жылдан бастап қарастырылған. Осы 20-шы жылға үкіметтен 336 миллион теңге бөлінген. Қалалық білім бөлімінің мамандары қазіргі кезеңде мектеп оқушылары мен студенттерге қоғамдық көлікпен жүрудің қажеті жоқтығын айтады. Сондықтан оларға тегін билеттер беру тоқтатылған. Мұндай шара қоғамдық көліктердегі жолаушылар ағынын тежеуге және студенттер мен мектеп оқушыларының бөтен адамдармен байланыста болуын азайтады, дейді. 6 сәуірден бастап қала мектептерінің оқушылары да қашықтықтан оқу режиміне көшуіне байланысты оқушылардың жол жүру билеттерінің мерзімін тоқтату үшін келісім жасалынды. Қалалық білім бөлімінің мамандарының айтуынша жол жүру билеті оқушылар мен студенттерге 42 айында қайта беріледі. Алайда білім бөлімінің мамандары нақты болжап ештен айта алмайды. Барлығын аймақтағы төтенше жағдаймен байланыстырады. Медет Шумабай, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Қайырымдылық қайырлы іс. Елбасына күн туған шақта айналасындағыларға жәрдемдесіп жатқандар көп. Барларымен бөлісіп, жоқ жітіктерді демеуде. Еш нұсқау тапсырмаларсыз ақ. Сауаптары бойларына сауыт, ұрпақтарына бойтұмар болғай.
25 келеден бір қап ұн, 10 килограмм күріш, 14 келі ет, 2 қорап шай, 3 литр сұйық май, 2 құты бал және басқа да тәттілер. Мұның барлығы Бауыржан Оспанов, Сауат Мыңбаев, Елжан Абдрахманов және Алмас Қыстаубаев сынды ел азаматтарының қаржысына сатып алынған. Аудан құрметтілері жерлестерін демеуге 60 миллион теңге жұмсапты. Аймақтың атқамінерлері мен еріктілері біз біргеміз акциясы аясында 429 мұқтаж отбасын тізімдепті. Бір айға жетер қажетті азық түлікті тегін таратты. 2016-та мен жолдасым қайтыс болды, содан бері мен бала тәрбиесімен үйде отырмын. Осы азық түліктер бір айдан астам мөлшері жетеді бізге. Барлығында осындай қиын қыстау заманда көмектесіп атқан барлық ер азаматтарға, барлық азаматшаларға рахметімді айтамын. Ал Мербет Ибраева Шаркет өңірінің тұрғыны. Бірінші топтағы мүгедек, өзіңнен жүріп тұра алмайды. Кейуана 16 жылдан бері арбаға танылған. Сыртқа шығуы мұң. Күні бүгінге дейін қосаға қарайласып келеді. Тағдыр тәлкегі бұл жанияда жәрдемдесер балада жоқ. Сондықтан 64 жастағы Дәулет Ақсақал жарының бабын өзі жасайды. Асау қатын дәрдәрмегін береді. Далаға шығарып сергітеді. Қос мұңлықтың жай күйін ауыл аймақтағылар жақсы біледі. Ауданның қалталы азаматтары 2017 жылы екі бөлмелі баспана салып берген. Төтенше жағдай тұсында да қарттар қаперден шыққан жоқ. Рухани демеді, азық түлікпен көмектесті. Нұр Отан партиясына әкімшілік бәрі көмектесіп, азық түліктерімізді осындай қиыншылық кезде әкеп беріп жатыр. Рахмет. Бұған дейін де еріктілер келіп көмектесіп жатыр, ауламызды тазалап. Бәріне көмектесіп жатыр, рахмет. Жығылғанға сүйеу, жабырқағанға дүйме болып жүрген кәсіпкерлерді жерлестері жақсы біледі. Ризашылықтарын айтып, тілеулерін тілеп отырады. Зәкіржан Күзейіп пен Серік Ақсубаев, Мұрат Әубәкіровтер бұл жолы 19 миллион теңге қаражат бөліпті. 1800 отбасына азық түлік үлестірді. Осы өңірлерімізде аудан-аудандарда осы іс алғарай өзінің жалғасын тауып, барлық жерде осындай елдің белгілі азаматтарының арқасында, жаңағы ел жанашырларының арқасында мына осындай жаңағы көмек көрсетіліп жатыр. Жалпы республикалық біз біргеміз науқаны басталғалы бері Сарқан қаласында 93 жанұяға көмек көрсетіліпті. Ал аудан бойынша 400-ге жуық мүмкіндігі шектеулі аз қамтылған және жалғыз бастар дәрігерлерге санитарлық заттар ретінде көмек көрсетілді. Әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға материалдық және азық түліктей жәрдем берілген. Аталған акция басталғалы бері аудан кәсіпкерлері де бейжай қарап қалмапты. Өзара бір-біріне челлендж жолдап, әлеуметтік осал топтарға ұн, ет сынды маңызды азық түрімен көмек көрсеткен. Мынау елімізге осында қиын жағдайды болып жатқанда өздеріңіз көріп отырсыздар. Көмекке зәру адамдарға Нұр Отаннан жинақталып, кәсіпкерлердің қаражатына жиналған біраз ғана көмегімізді елімізге, халқымызға, аудан жұртшылығына, керектілерге таратып атқан жағдайымыз бар. Облыстағы тәжік ауған соғысының ардагерлері де қайырымдылық жасады. Республикалық біз біргеміз шарасы аясында Талдықорғандағы әлеуметтік көмекке мұқтаж бірнеше отбасыға азық түлік үлестірді. Олар бұл істі ерікті жастармен бірігіп жасады. Жомарт жандар тарапынан көрсетілген бұл көмекке тұрғындар ризашылықтарын білдірді. Атап өтерлігі, бұл тәжік ауған ардагерлерінің көрсеткен көп көмегінің бірі ғана. Сарбаздар бұған дейін айтып-айтпай бірнеше отбасыға көмек көрсеткен. Алда бұндай іс-шараларды біз жалғастырамыз деп үміттенеміз. Көп балалар әлі қосылып үлгермей қалды. Енді біз мына коронавирус несінен аман есен өтейік. Барлық елімізге, халқымызда тыныштық тілейміз. Амандық болсын. Қайырымдылық ізгі амал. Қайырын қаншама адам көреді. Осылай деген облыстық спорт басқармасының басшысы Нұрбақыт Теңізбаев ұсыныс тастаған. Бастаманы өңірлік сала мамандары бір кісідей қолдады. Нәтижесінде 100-ге жуық көмекке мұқтаж отбасына азық түлік қоры жиналды. Әркім өзінің азаматтығын білдіру керек, жағдайы жақсы. Мысалы, қалталы азаматтар осындай да өздерінің жаңағы ізгі ниеттерімен елге көмектесу керек, жағдайы жоқ адамдарға. Басқа жаңа осындай да ауызбірлік болмаса, біз мынандай қиын жағдайдан шыға алмаймыз деп ойлаймын. Сондықтан ауызбірлік болу керек, жаңағы бірлігіп
женеміз бұл жаңағы дертті. Жалпы жәрдем көрсетілгендердің дені спортқа қатысы бар отбасылар. Мәселе Құрметхандар әулетінде 6 бала өсіп келеді. Оның екеуі, яғни Азамат пен Бекзат, джиу-джитсудан облыстық жасөспірімдер құрамасының мүшесі. Әкелері қайтыс болған. Анасы Майрагүл оларды жалғыз өсіріп отыр. Мінекей бізге енді көмектесіп келіп жатқан екенсіздер, рахмет сіздерге. Күтпедік, тосын сый болды енді. Мына індетке байланысты енді осы халқымыз аман болсын. Осы аман-есен елдеріміз тыныш болып, осы індеттен аман-есен шығайық. Рахмет сіздерге өстіп көмектесіп жатқандарыңызға. Елена Серікбайқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, арнайы апта үшін. Заманына қарай амалы адамнан айла аспаған. Жетісулық спортшылар төтенше жағдайда да жаттығуларын жүйелі жалғастыруда. Жаттықтырушылар да шәкірттерін онлайн үрдісте баулып жатыр. Баптарын жоғалтқылары жоқ. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты. Бейжің олимпиадасының күмішілдігері Нұрбақ Теңізбаев қауіпсіздік шарасы күшейтілген уақытта халықты үйде отыруға шақырады. Сонымен қатар бос жатпай спортпен айналысу қажет екендігін айтады. Өзде ол қыздармен үнемі жаттығу жасауды дағдыға айналдырған. Облыстық спорт басқармасының басшысы өңірдегі қашықтан жүргізіліп жатқан дайындықты да бақылап отырады. Спорт залдарының барлығы жабылып, барлығы тоқтап тұр, бірақ онлайн ретінде қазіргі мына ақпараттық желілер өте жақсы дамыған. Осымен қадағалау мақсатында осындай тапсырмалар берілген. Әр бапкер өзінің шәкірттерімен күніне бір уақыт, екі уақыт онлайн тренировкалар, жаттығулар жасатып жатыр. Және общий физический подготовка дейміз, және дене арнайы дене жаттығулары, күшпен айналысатын жаттығулар, осылардың бәрін қазіргі уақытта сондаймен бапкерлер жұмыс жасап жатыр. Жасайды отқан жаттығуымыз бұл гир 16 килограмдық болды, 24 болды, 32 болды, салмаққа қарай. Бұл жерден мені қазір. Бұл көбінесе мына қазақ күресінде енді біз қарсыласымыз жоқ қой, қазір кілем жасайтын. Үйде жаттығу болғандықтан бұл қарсыласты міне иыққа салып, міне арқаға салып лақтырғанда мынандай упражнение міне керек. Ерлан Иманғалиев Талдықорған қалалық қазақ күрес федерациясын басқарады. Оның шәкірттері облыс құрамасының тең жартысын жасақтайды. Сонымен қатар республикалық және халықаралық жарыстарда жүлдесі қайтып көрмейді екен. Қазіргі төтенше жағдайға байланысты балуандардың бабын жоғалтып алмауы маңызды бапкер. Сондықтан осылай әлеуметтік желі арқылы тікелей эфирге шығып, жаттығу өткізе бастапты. Біз қазақ күресінің маман ретінде күреске, төл күресімізге керекті жаттығуларды көрсетеміз. Бұл жаңағы силовое упражнение дейді ғой, жгутпен, гантельмен, гирмен осындай керекті балуанға өте қажетті жаттығуларды көрсетіп, спортшыларға емес, жай спортпен енді айналысып жүрген адамдарды ақырындап осы дене жаттығуымен қыздырса болады, үйренсе болады. Мерей Сенов Шинки Кушинкай каратэден әлем чемпионы атанған тұңғыш қазақ. Кейінгі жылдары шығыс шекпе-жек өнерін дәріптейтін орталық ашып бапкер болып келеді. Қазір оның 100-ге жуық шәкірті бар. Ол оқушыларымен әр аптаның 6 күнінде онлайн жүйесімен жаттығу өткізеді. Соның 6 тренировкасының екеуі ОФП болса, екеуі өте күрделі жаттығу болса, екеуі созылу растяжка дейді, сондай жаттығу болатыр. Бірақ келер бойы кішкене балаларымыз одан формаға кірген сайын кішкене нагрузканы үлкейтіп күрделі жаттығу жасаймыз. Білікті бапкер аптасына екі рет әлеуметтік желіге шығады. Каратэ өнеріне қызыққан қала тұрғындары үшін шеберлік сабағын өткізуді дәстүрге айналдырған. Сонымен қатар ол жаттығуды бейне таспаға жазып Инстаграм парақшасына салады. Мұндағы мақсаты шалғайдағы ауыл аймақ тұрғындарының да дайындықты тамашалауына мүмкіндік беру. Қазіргі таңда барлық спорт залдар жабық, сондықтан гантелер мен қол жеткізе алмаймыз. Сондықтан үйде бар құрал жабдықтармен қолданамыз. Бапкердің әрбір сағатын қалт жібермейтін шәкірттерінің бірі Ерасыл Нұрлан. Ол ұстазының айтқан тапсырмаларын екі етпей барынша дұрыс орындауға тырысады. Мерей Сүйіновке қарап, бой түзеп, болашақта әлем чемпионы болуды мақсат еткен. Менің каратэге қатысқаныма бір жарым жыл болды. Сансейімнің арқасында үлкен жетістіктерге жеттім. Біз онлайн режиммен оқып жүрміз. Қазір бүгін біз скакалкамен секіріп ОФП жасадық. Төтенше жағдай аяқталғанша онлайн жаттығулары жалғаса бермек. Ең бастысы спорттық бапты жоғалтпай шеберлікті шыңдай беру қажет дейді бапкер.
Жарқын Нұрланұлы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Жақсылыққа жорып жатыр жұрт. Текеліге аққу қонды. Қаратал өзенін өрлей жүзіп, тұрғындарды шексіз қуанышқа бөледі. Көз тартар көріністі ұзақ тамашалағандар қатарында қала әкімі Бақтияр Өнербаев та бар. Қос аққу Текеліге кеше келіп қоныпты. Содан бері жергілікті тұрғындар осында ағылуда. Барлығы табиғаттың тамаша тартуы. Махаббат символын бейне жазбаға суретке түсіріп әлек. Келгеніне біз қуанып атырмыз өте. Бұл тазалықтың белгісі аққу, сұлулықтың белгісі. Текелі өзі таза қала, өзі әдемі, сұлу, сұл табиғатына Текелі осы экологиясы тазарып, жақсы болып неткеніне сол үшін келіп атыр деп ойлаймын. Шынымен жергілікті тұрғындардың айтуы бойынша Текелі маңына аққу қонбағалы 30 жылдың жүзі болыпты. Аққу жұптаса өмір сүретін құс. Ол жұбынан айырылып қалса адам секілді қайғырат, тіпті сол дертінен ажал құшқанында болады. Одан кейін екінші аққуға қосылмайды дегенді аңыздан үлкендердің әңгімесінен естігеніміз де бар. Табиғаттың бір ерекше құбылысы, бұл өзі бір халықтың пейіліне берген құбылыс деп ойлаймын. Себебі қазір індетке байланысты, төтенше жағдайға байланысты қаншама халық үрейленіп үйлерінде отыр. Бір құбылыс болса екен деп. Мынау Алла Тағаланың берген өзі бір жақсылық нышаны, сондай жақсы бір құбылыс. Бұндай құбылыстан кейін жақсылық қалай өзгеретін шығар деп ойлаймын. Көгілдір көлдің көркін айналған аққуда текеліліктер әлі қызықтап жүр. Қос аққу әзірге Қаратал жағалауында сәл тынығып алып, жыл аймаққа жылыстауы мүмкін дейді тұрғындар. Жағымды жаңалық бұл ғана емес. Аққу Кербұлақ ауданындағы Алтын Емел ауылы көліне де қоныпты. Жергілікті тұрғындар болса, мұны жақсылыққа жорып, елде тыныштық тұрақтайтынына балап отыр. Рахат Рахымжанов, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Алдағы аптада тек жақсы жаңалықтармен ғана қауышуға жазсын. Жексенбіде жүздескенше.